Алғыс айту күні бұл ең алдымен еліміздегі тыныштық пен сенімділік, барлық қазақстандықтардың бір-біріне деген құрметінің нығаюына негіз болатын идея. Құрметті әке, сіздің маған жасаған жақсылығыңыз бен жанашырлығыңыз, қорғауыңыз бен қолдауыңызға мың алғыс. Қашан да қарыздармын әке саған, әрқашан мейіріміңді төктің маған, жүректің ыстық махаббатын. Әкетай, шексіз алғыс айтам саған. Рахмет саған ана, маған бәрін бергенің үшін, мен үшін еңбек істегенің үшін, 12 мүшем сау қылып дүниеге әкелгенің үшін, кінәм болса кешіргенің үшін, ауыр бейнет кешіргенің үшін, ауырмайтын адам сау аман қылып өсіргенің үшін, сенің әрбір жылағаның үшін, жоқтан барды құрағаның үшін, бақыт үшін баланың барлығына шыдағаның үшін. Еркелеп, бетінен сүй құшарлана, тағдырдың кілтін бізге ұсындана. Аналар бұл өмірге жаралғандай, балаға бақыт сыйлау үшін ғана. Шіркін-ай, әр ақылы қандай үлгі, түсінер айтқызбай-ақ жағдайыңда. Маңдайың тау мен тасқа тимесін деп, құшақтап иіскейді маңдайыңда. Қуанша, сондай жанның барынашын, көргенде бар уайымнан арыласың. Анаңның бетінен сүй, құрмет көрсет, суретін сүйіп түбі сағынасың. Күндіз түні еркелетіп күнімдеп, әрқашанда мейірім төккен күлімдеп, ақ жаулығы желбіреген апатай, мың алғысын айтамын күлімдеп. Бір қолмен бесікті, бір қолмен әлемді тербеткен аналар, сіздерге мың алғыс. Ұстазым, сөзің асыл баға жетпес, әр сөзің мың жыл жүрсе де дәмі кетпес. Шәкірттің баласындай қадірлеген ұстазым, мың алғыс та саған жетпес. Баланы ата-анадан кейін ақыл ой, адамгершілік, ұлттық сана сезімді сіңіруші алтын адам мұғалім. Ұлағатты ұстаздарға мың алғыс. Дәрігерді құрметтеу әр пенденің борышы. Ауырсақ, сырқаттансақ, осы адамдарға жүгінеміз. Алдына келгенде мейірім төгіп, және бізге ақыл кеңестерін беріп отырады. Күн демей, түн демей қасымыздан табылады. Осындай абзал жандардың барына алғысымыз шексіз. Құрметті құқық қорғау саласының қызметкерлері, бейбіт өміріміздің сақшылары, полиция инспекторлары, сіздерді алғыс айту күнімен құттықтай отырып, белдеріңізге саулық, мықты ер, жігер, қажымас қайрат, денсаулық тілейміз. Ел тыныштығы үшін атқарған қызметтеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Өмірдің биік шыңында достарсыз жүру қиын ба? Қиын-ау, қиын шынында, досыңсыз болмас сыйыңда. Адамға сыйлас дос керек, доссыз адам бос шелек. Сүйектен өтсе қалжыңа, жүрмегін досқа өкпелеп. Қызметшісі болып тойының, соғарсың достың сойылын. Кетісіп жүрме көрместей, көтермей достың ойынын. Досыңмен ғана сыйлысың, досыңмен дара үлгісің. Қаларың сөзсіз бір жасап, естісең достың күлкісін. Досыңмен артар беделің, қиналсаң берер көмегін. Қуанам, шүкір өмірде, достармен қатар келем. Досым, сізбен өткен әрбір күнім ерекше. Сізбен достық мен үшін күн сайын мереке. Мен үшін өмірде керемет сәттер мен сыйластықтарыңызға үлес қосқан үшін көп рахмет. Досым, сізге мың алғыс. Ел тыныштығын қорғаған сарбаздарға, әлем бесігін тербеткен аналарға, асқар таудай әкелерге, ақ халатты абзал жан дәрігерлерге, білім нәрін сусындатқан ардақты ұстаздарға алғысымыз шексіз.